азан kз ислам ағарту порталы ұсынады рохман бүкіл мадақ мақтаулар әлемдердің раббысы алла тағалаға тән және пайғамбарымызға алла тағаланың салауаттары мен сәлем болсын баракату құрметті қауым жалпы осы парақорлықтың зияны кесапаты жалпы ислам дінімізде мұсылман баласының жасаған әрбір іс әрекеттері ойы пікірі сезімі тақуалықпен құдайшылықтан қорқудан қорқумен есептелінеді яғни егер де шынымен алла тағаладан қорқатын пенде болса және алла тағаланың азабынан тозақ оттан қорқатын пенде болса бұл дүниедегі өзінің бар күш жігерін ынтасын Ө, тозаққа баруға емес керісінше бару жәннатқа баруға ұмтылады яғни шынайы мұсылман адам бүкіл күш жігерін жәннатқа баруға жұмсайды ал енді шариғатымызда алла тағала өзі құран кәрімде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтқан хадистерінде алла тағала баршамыздың бұл не ішіп не жейтінімізді қандай да бір іс әрекеттерімізді тайға таңба басып қойғандай ашық

тазаларынан жеңдер және де алла тағалаға шүкір етіңдер деп құран кәрімнің бақара сүресінің 172 жетпіс екінші аятында алла тағала келтіреді яғни осы аятта алла тағала жер бетіндегі рызық несібенің тазасынан жеуді бізге бұйырып жатыр мына аятта ә, рызығының тазасын өйткені тағы да бір түсінетініміз жер бетінде алла тағала барлық нәрсені жаратты оның ішіндегі тазасы да бар таза емесі бар ал енді мүмін мұсылман адам шынайы алла тағаладан қорққан пенде мұсылман адам лауазымды болсын лауазымды болмасын ішіп жегені таза болуына көңіл аудару керек өйткені алла тағала егер де шынайы құлшылық ететін болсаңдар деп бізге құранда келтіреді және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадистерінде былай дейді да, ешбір адам өзінің қолмен тапқан маңдай термен тапқан табысынан хайырлы тағам жемеген дейді яғни хадисте өз қолымен тапқан табыстан тамақ хайырлы тағам жемеген деп келтіреді және осы хадистің жалғасында расында алланың елшісі алейхиссалам өз қолымен тапқанын жетін дейді алла тағаланың пайғамбары Дауд алейхиссалам өз еңбегімен тапқанын ғана жейтін мына бұл хадистегі бізге пайғамбарымыздың айтып кеткен нәрсесі ә, дүниедегі жеген ішіп жеген тағамымыздың ең қайырлысы өз маңдай терімізбен өзіміздің қолымызбен ең, адал еңбегімізбен тапқан табысымызбен жеген ас екен бұл ең қайырлы тағам болып есептеледі ал енді біреудің ақысын жеп біреудің ә, еңбегін ә, жеп қойып қоректенетін болсақ әрине бұл керісінше болып табылады ал енді шариғат үкімі бойынша міне осы парақорлық жалпы адалынан табылған кәсіп болып есептелмейді яғни харам үкімі харам болған іс екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам хадистерінде келеді расулла саллаллаху алейхи уасалям мң хадисінде келген жинақтарында келген хадис жинақтарында келген сөзде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям пара беруші де параны алушы да және де екеуінің арасында жүруші де лағынетке ұшыраған дейді яғни пара беру пара алу бұл лағынетке алып баратын іс әрекеттердің біреуі ал лағынет деген сөздің мағынасын жақсы білеміз бұл алла тағаланың мейірімділігінен алла тағаланың рахымынан ұзақ болу дейді міне яғни мұсылман адам лағынетке ұшыраған адамдардың қатарынан болудан қашу керек өйткені лағынетке ұшыраған ол мұсылмандар емес лағынетке ұшыраған ол алланың қаһарына ұшыраған деген мағынада тағы да түсінуге болады енді осы хадистен тағы да біз түсінеміз тек қана осы пара беруші емес тек қана пара алушы емес тіпті осының арасында жүретін дәнекерлікпен жүретін пара алушы пара мен параны берушінің арасында жүретін адамдар да сол адам лағнетке ұшырағандардың қатарында болады деген. және де міна хадисте бір оқиғаны айтатын, айтатын болсақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям ибн ләтбия деген кісіні бір садақа жинап келуге тапсырма береді сол уақытта ә... жинап келгеннің бір бөлігін мынау сіздерге мынау маған маған бұны сыйлық қылып берді деп пайғамбарымызға саллаллаху алейхи алм айтады сонда алла елшісі саллаллаху алейхи мынаған қарай көрші егерде бұл әкесінің үйінде немесе анасының үйінде болғанда осыған осындай сыйлықтар берер ме еді дейді сендердің қайсы бірің бір нәрсені алып қойсаңдар қиямет күні оны мойнына алып келеді дейді көтеріп келеді яғни бұл істе жасаған зұлымдық біреудің ақсын жеп қой бір амалын ә, іс әрекеттерін мынау пара берумен пара алумен айналысқан болса сол адам сол алық әрекеті үшін қияметте көтеріп келеді екен сол секілді осы параға байланысты айтатын болсақ лауазымды адамға бір сыйлық берудің өзі де пара болып есептеледі екен мына абу хумайда әссәадиядан келген хадисте алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам айтады лауазымды тұлғаның лауазымды тұлғаның алған сыйлықтары алған сыйлықтары арам жолмен тапқан табысы дейді яғни лауазымды адамның лауазымды адамға кімде кім сыйлық берген болса немесе лауазымды адам біреуден сыйлық алған болса оның сол лау, сыйлықтары тапқан табысы арам болып есептеледі екен яғни ә, әр қайсының өзінің тағайындалған ақысы бар сол еңбек ақысынан артық бір өлшем алатын болса яғни сол біреудің іс әрекетін орындап беру үшін біреудің бір ә, бұйым тайын істеу үшін бір сыйлықтар алған болса жай ғана сыйлықтар берген болса бұның барлығы ә, шариғат үкімі бойынша пара болып есептеледі екен омар омар ибн абдул азиз халифа болған тұста ол кісіге бір кісі келіп сыйлықтар ұсынады омар ибн абдул азиз сыйлықтарды қабылдамай қояды сол уақытта әлгі кісі омар ибн абдул азизге кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі де сол заманда да сыйлықтар алатын еді ғой дейді сонда омар ибн абдул азиз былай деп жауап береді Фі Ліхи, ассалям, хадиятен, өәлі сонда осы айтылған сөздің мағынасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламн заманында берілген сыйлықтар сыйлық еді ал қазіргі күнімізде ол пара дейді яғни әрине осыдан көп нәрсені түсінуге болады лауазымды тұлғаға бір сыйлықтар беру немесе лауазымды адам бір сыйлықтар алу бұның барығы пара болып есептеледі екен имам баридің имам бұхаридің хадисінде келген имам бұхаридің хадистер жинағында келген хадисте алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам былай дейді кейбір адамдар алла тағаланың мүлкіне қиянат етеді олар қияметте тозаққа түседі дейді яғни мынау осы хадистің тағы да түсінетініміз алла тағаланың бізге берген ә, нәрсені қиянат жасамау өйткені бізге берген бір аманатқа қиянат жасайтын болсақ міне сол қиянатымыз үшін сол бір парақор берге, параны бергеніміз үшін не болмаса параны алғанымыз үшін қияметте бір тозаққа түсіп кетуіміз әбден мүмкін екен ал мұсылман баласы жалпы тозаққа түсуден барынша қашу керек жәннатқа кіру үшін барынша күш жігерін жұмсап ұмтылу керек өйткені бұл өмірдегі жасаған әрбір әрекетіміз іс іс қимылымыз алланың алдында есеп беріледі мынау қазақта аталарымыз айтады бір тамшы судың сұрауы бар дейді бұл өмірде жасаған қандай да бір іс әрекет болсын кішкентай болсын үлкен болсын әр қайсының сұрауы бар мынау тапқан табысымыздың әрқайсысының өзінің сұрауы бар сол себептен де осы тапқан табысымыз адалынан болу керек деп біз қазірден бастап жәннатқа баратын жолға қарай ұмтылуымыз қажет екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам хадисінде кімде кім, кім қандай да бір жамандықты көрсе оны қолымен өзгертуге тырыссын дейді не болмаса ә, оған тілімен айтып жеткізсін дейді егер де оған шамасы жетпесе жүрегімен оны жек көрсін дейді бұл иманның ең бір әлсіз бір бөлігі дейді яғни жалпы парақорлықтың кесапатын білеміз ол қоғамға үлкен бір зиян тигізетін нәрсе сол себептен де осы хадиске сүйене отырып жалпы қоғам болып мынау пара беруден біз не істеу керекпіз қашу керекпіз және де ә, пара сұраушыға әрине оның сұраған парасын беруге біз тырыспау керекпіз міне осылайша біз әрекет жасайтын болсақ алла тағала иншалла берекесін береді ал егерде оны біз қолымызбен өзгертпесек е болмаса тілімізбен айтып өзгертпесек оны жүрегімізбен де жақтармасақ, ә, бұл қалыптасып кеткен бір әдет болатын болса пара беру пара алу бұл қоғамды ыдыратуға алып келетін бір істердің бірі ал енді қоғам жалпы құран кәрімде айтқандайосы алла тағаланың айтқан аяттарының мағынасын қарайтын болсақ жақсылыққа тақуалыққа бірігіңдер дейді яғни міне қоғамды қалай дұрыстайтын таға бір қарайтын болсақ қоғамды дұрыстайтын жолдарының бірі алла тағала бізге айтып кетті жақсылыққа тақуалыққа бірігіңдер дейді жақсылыққа тақуалыққа қарай біз ұмтылу керекпіз бәріміздің өзіміздің күш жігерімізді жұмсау керекпіз ал енді күнәға дұшпандыққа алып баратын нәрседен бірікпеңдер дейді күнәға дұшпандыққа алып баратын амалдарға жәрдемдеспеңдер жәрден яғни осы аятта тағы да осы аяттың тағы бөлігінде пара беруден біз тағы да сақтану керекпіз алудан да сақтану керекпіз міне осы қоғам болып біз осындай нәрседен біз ә, бірікпейтін болсақ ә, ұзақ болатын болсақ тағы да біз осы алла тағаланың бізге айтқан ә, амал ә, аят кәримедін амал ет аят құран кәрімнің аяттарына амал еткен болып есептелеміз және де уәттақулла алладан қорқыңдар дейді осы айтқан аяттың жалғасында уәттақулла алла тағаладан күдіксіз алланың азабы қатты дейді яғни осы аяттағы жақсылыққа біз жәрдемдеспесек ә, дұшпандыққа ә, бірігетін болсақ міні алла тағала алладан біз қорықпаған болып ба, есептелеміз және де сол әрекетіміз үшін қияметте алла тағала бізге ауыр азапты қатты азапты дайындап қояды міне осындай амал жасамау үшін алла тағала бізге адам баласына әсіресе мұсылман баласына қатты қатты ескертіп қойды яғни дұшпандыққа алып келетін әрбір істен қашуымыз қажет қоғамға зиян келтіретін нәрседен қашуымыз қажет Ө, қоғамға зиян келетін нәрсеге үлес қоспауымыз қажет міне сол қазіргі ә, заманымызда парақорлықтың кесапаты дейді парақорлыққа бір ешқандай бір үлесімізді қоспау керекпіз өйткені солай біз қоғам болып бірігіп ә, атсалысатын болсақ ә, міні қоғамымыз жақсылыққа қарай өзгеруіне үлкен бір мүмкіншіліктің бірі анху өзінің сөзінде былай дейді бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдына келіп былай дедім мені бір жерге басшы қылып қоймайсыз ба деп сұрақ қойдым сонда алла тағаланың елшісі иығын қағып былай деді иә ей әбузар ақиқатында сен өте әлсізсің билік болса адамға аманат етіп тапсырылған билік болса адамға адамға сеніп тапсырылған аманат болып табылады міндетіне және құқығына лайықты болып билікті орынмен атқарғандардан басқаларға бұл аманат қиямет күні масқара және өкінішпен алдынан шығады дейді бұл хадисті имам муслим жеткізеді бұл хадистің айту себебі жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алдына келіп абу зарр разияллаху анху алла елшісінен бір мансап сұрайды бір берікті сұрайды сонда алла елшісі сен әлсізсің дейді яғни осы жерде тағы да түсінетініміз пайғамбарымыз саллаллаху ол кісіге бір мансапты лауазымды бермейді керісінше оған айтып жатыр бұл үлкен бір аманат қылып тапсырылатын іс дейді ал енді аманат қылып тапсырылған нәрсенің сұрағы жауабы өте үлкен енді тағы біз түсінетініміз біреуге барып лауазымды билікті сұрамау Я, алла тағала елшісі саллаллаху алейхи уасаламның хадистерінде біз үлгі алу керекпіз егерде бір кісі сізді тағайындаған болса яғни алланың бір сон нәрсені нәсіп еткені ал егерде өзінің ә, шамасы жетпей тұрып сол билікті мансапты сұрап алып немесе пара беріп алып алатын болса оның сұрағы оның жауабы ә, өте үлкен алланың алдында еселеп жауап береді

өздеріңе күнә екенін өздеріңе күнә екенін біле тұрып адамдардың мүліктерінен жеулерің үшін үкім шығарушыларға пара етіп ұсынбаңдар дейді яғни бір бірлеріңнің ә, ақыларыңды бір бірлерінің мал мүліктеріңді жалғандықпен жемеңдер деп жатыр яғни ә, біреудің ақысын біреу жалғандықпен алдап солдап жеп қоятын болса яғни сол жегені арам ас болады арам тағам болады тапқан табысы арам болады әрі жәрине ол сонымен шектелмейді ә... сонымен шектеліп қана қоймайды ол қияметте жауабы үлкен сол үшін тағы азапталады яғни өздеріңе лайықты емес екенін біле тұра өздерінің ақысы үкім өздер өзгелердің ақсын үкім шығарушылар сендерге бөліп беру үшін пара беріп мал мүлік ұсынбаңдар деген мағынада айтылуда мәйда сүресінде алла тағала пара беріп біреудің ақсын жейтін адамдардың сипаттарын да атап кеткен құран кәрімде алла тағала олар өтірікті тыңдаушылар тыйым салған нәрселерді жеушілер егер егер олар саған келсе олардың арасына үкім айт немесе олардан бас Егер де сен олардан бет бұрсаң олар саған ешбір зиян тигізе алмайды ал егер де үкім ететін болсаң олардың арасында туралықпен әділдікпен үкімет ақиқатында алла тағала туралық етушілерді жақсы көреді дейді осы аятта айтылған тыйым салынған нәрселер деген сөздің мағынасына қарайтын болсақ Ибн масуд радияллау анху не дейді бұл тыйым салған нәрсе деген сөзі мағынасы пара деп түсіндіреді яғни ә, пара беруден ә, ұзақ болыңдар егер де сендерге біреу пара беруді ұсынып жатқан болса сендер ол параны алудан бас тартыңдар егер де солай істейтін болсаңдар әділдікпен істеңдер өйткені алла тағала әділ болғандарды жақсы көреді дейді яғни өзіміздің өзімізге аманат қып тапсырылғанды қиянат жасамай адалдықпен әділдікпен негізді атқару керекпіз ал егерде бір бірімізге жаңағы қоғамымызға бір бірімізге зиян тигізетін нәрселерге баратын болсақ тағы да айтып кетейік бұл қоғамды ә, бір іріткеге ыдыратуға алып келетін амалдардың бірі ал енді осы сөзді қорытындылай келетін болсақ бұл қоғамымызға бір жағынан емес бірнеше жақтарынан зиян болып келеді екен соның ішіндегі біреуі алла тағаланың айтқан әміріне қарсы шығу ә, алла тағаланың лағынетіне ұшырау ә, одан кейін тозаққа түсіп жану ә, және сол пара алған адам немесе пара берген адам ә, тапқан табысы арам болу тағы келетін зияны дұға тілектері қабыл болмайды сол әрекеттері үшін әділ, жер бетінде әділетсіздік орнатады аманатқа қиянат жасайды жәй қоғамды бұзады нақақтан ә, нақақтан ә, біреудің мүлігіне ие болады күпірлікке жол ашып жер бетіне бұз, бұзақылық орнатады алла тағаланың әміріне заңына өзгертуге себепші болады өзге өзгелердің құқығын таптаған болып есептеледі ә, міне құрметті қауым жалпы парақорлықтың зардабы ә, бір емес бірнеше жағынан ә, зиян екен қазіргі таңда кейде ойланып айтамыз мынау дұғаларым қабыл болмай жатыр мынау жолдарым жүрмей жатыр мына осы ә, жұмыстарым алға баспай жатыр ә, немесе басында бір қиыншылықтар болып жатыр отбасында бір қиыншылықтар болып жатыр дейді Әр әрқайсысы өзіміздің бұл дүниеде жасаған әрекеттерімізге амалдарымызға байланысты болады ал егерде өзіміздің іс әрекеттеріміз тапқан табыстарымыз жұмысымыз әділетсіздік болса ә, және де парақорлық болып жатса алған асымыз жеген асымыз тапқан табысымыз барлығы арамнан болып жатқан болса әрине осының барлығы ары қарай дами береді дами береді міне сол өзіміздің отбасымызда жанұямызда барлығы жақсы болсын десек ә, және қоғамымызда барлығы тыныш болсын десек тапқан табысымыз адалдан болсын десек бәрінен де бұрын осы алла тағаланың бізге бұйырған амалдарын орындаймын сауапқа кенелемін десек және де сол ішіндегі маңыздысы жәннатқа қарай ә, өзімді иншаалла жәннатқа кіруіме жәннат жәннатқа барам десек соған біз ұмтылу үшін осы парақорлықтан біз өзілді кесілді бас тартуымыз міне құрметті қауым сол иншалла алла, алла тағала баршамызды өзінің сүйген құлдарынан қатарынан қылсын мынау парақорлықтан алушына да берушіден де алла тағала бізді баршамызды сақтасын өйткені осы алушы да беруші де оның екеуінің арасында жүрушілердің барлығы бұл дүниеде де және де ақыретте де жақсылықта немесе бұл дүниенің де де рахатын таба алмайды және де бақытқа кенелмейді екі дүниеде де бақытсыздардың қатарында болады сол негізгі біздің мақсатымыз осы өмір сүрген өмірімізде және де келесі алла тағала ақыретке дайындап қойды сол ақыреттік өмірімізде бақытты боламыз десек осы парақорлықтан біз баршамыз бас жет. қажет сол арқылы құдай қаласа ә, жәннатқа кірген пенделердің қатарында болуды да алла тағала баршамызға нәсіп етеді алла тағала баршамыздың тақуалығымызды арттырсын әрбір ісімізде әрбір жұмысымызда адалдықпен тақуалықпен алладан қорқудан біз не істеу керекпіз ойланып ә, әрекет жасауымыз қажетпізя раббым баршамыздың қоғамымызға отбасымызға шаңарамызға өзің сүйген өзің разы болған амалдарды орындауымызға өзің нәсіп еткейсін баршамызды өзің тақуа болған жәннатқа ерген бақытқа жеткен бақытты болған адамдардың болып болды баршамызға нәсіп еткесін